Армысыздар, құрметті отандастар, 2-ші Наурыз 2023 жыл кезекті эфир. Менде бүгін болады сұхбат Арман Сандыбековпен. Арман Сандыбековтің тағдыры бойынша мен бірнеше бейне жүргізгем. Арманның жұбайы мінекей 2 жыл болды ма. Арман түрмеде отырғанда мінекей шығып сұхбат берді. Сол мынау Бергей Рыскалиев деген азамат бар, соның кесірінен, иә, және де мына сым жүйенің кесірінен мінекей мынау құқық қорғау жүйесі сондай, иә, сотталып кетті, 6 жыл отырып шықты. Мен қазір енді көп созбай сөзді Арманға берейін. Өзі Арман өзі айтып береді, не болды, қалай болды, не себептен болды. Арман, қайырлы күн. Қайырлы күн, Ерек, ассалаумағалейкум, қазақ елі. Арман, енді мінекей бірінші өмір баянын айтып жіберіп, қысқа, иә, қаяқтан боласың, тума, сосын мына басты тақырыпқа көшейік. Мен Ақтөбе облысы Темір ауданы Жоғарғы поселкесінде туғанмын. Мен орта мектепті бітірдім. Орта мектептен кейін Қазақстан астанасы Астана қаласында ауыл шаруашылық университетіне ауыл шаруашылық мамандығына бойынша 2005 жылы бітіріп шықтым. Содан кейін ярмарка вакансия деген болып, бізді мемлекеттік қызметке алып кетті. Мен мемлекеттік қызметте 5 жыл мемлекеттік қызметте жұмыс істедім. Ауыл шаруашылық структурасында. Ал одан кейін белгілі бір себептермен бизнеске кетіп қалдым. Ол да сол мына сын жүйенің несіне, әсеріне. Біраз шындықты айтқан үшін, жаңағы структурны реформа жасау үшін, кейбір заңдарды, лобби заңдарға қарсы шыққан үшін, кейбір частный ақша жасап жүріп отырған лабораторияларды мемлекетке қайтарам деген инициатива үшін тоже олар мына қаржы полициясын артымдан түсіп, мені сол үшін бір ірікталып соттағысы келді. Бір қызық айтайын, енді мен оны байқап жүрдім, оларды маған тиісетін, себебі мен белгілі бір адамдардың жолын кесіп өтірдім, себебі олар ақша беріп отыр ғой. Иә. Сосын бір кісі айтты, үлкен кісі, Қызылорданың кісісі ол кезде, балам деп, мен сенің ақылың, сен жай жай кете берсең, бұлар принципиальный адамдар, бұлар сені отырғызады деп. Содан бастап мен бизнесті ойлана бастадым. Жаңағы сыртында капуста екен, жаңағы кәріс халқының өкілдері Астанада қоршасында. Солардан барып қойнасынан жеттен кейін капустаны жинап аламын. Сосын бір салынбай қалған үйім бар қаланың сыртында. Тоғыз склад ретінде соны әкеліп тастаймын. Жаз бойы соны күзге дейін жинап, қойладан айтар теңгеден жаңағы расходтардың барлығын өзіңіз алыңыз, жұмыскерлерге төлеңіз, сосын сатып болғаннан кейін жаңағы жеті теңгені санап бересің. Ол қай жылдан бастады мінекей бизнеске жолыңды? Ол 2010-нан бастап 2012 жылдар. Жаңағы хранениемен айналыса бастадым, сол уборкамен жаңағы қысқа дейінгі ортада пайда табу мақсатында сондай жұмыстармен, ең бірінші жаңағы жеке өзім үйімде сақтау мәселесімен айналыстым. Мінекей қараңыз, мінекей басты, сен басынан бастап мына тақырыпты алдың, жемістерді арзан кезінде сатып алып, сосын қоймаға алып барып сақтап, сосын жаңағы шығарып, неге нарыққа шығаратындай. Дұрыс қой, ол бір бағытты алдың да, сол бағытты мінекей қанша жыл, мінекей 12 жыл дейік, енді оның ішінде отырғаным бар ғой, иә, мақұл. Енді мінекей осы салада қалай өзінің жұмысын дамыды? Мінекей сен мынау бизнесте бағытын анықтадық, қашан бастадың, қалай бастадың? Иә. Енді бір сізге қызық айтып жатқаным, жаңағы датаблсы жүйенің мелочнигін айтып жатырмын да, сөзі қарсы, тіпті қарсы да шығып жатқан жоқ осы мемлекетке. Мемлекет жүйесін ол қорғап алады, қарсы оны гатсуда қайтарамыз, просто мен ғана сөзім. Содан мені артынан фимполаңдып, бір күні мені жаңағыдай, мен жұмыстан шықпаймын. Олар білмейді мен жұмыстан шығып кеткенін, жаңағы ақылын тыңдадым ана кісінің. Сөйтіп подставить етпекшіге біреуді жіберіп, ақша предлагать етіп, менің есімде жүр. Мен айтамын, мен ондай функцияны атқармаймын ғой.
мен ешқандай сертификат бермеймін. Осындай осындай баланы телефон беремін, Ереке деген. Сіз соған хабарласыңыз. Мен онда жұмыс істемеймін деп. Бір күн үйіме келіп, жаңа бала. Сағадай, типа, ақша ұсынып алады. Бетіп үстінен ақша ұсынып тұрды да маған. Видеоға түсіріп. И мен сразу байқаймын. Мынала келді екен ғой деп. Сосын мені қолымнан қайырып алып кетеді деген болдым адамдар. Провокация жасайды, жаңағы пара алғысы келді деп, иә, компромат жасату керек, иә. Иә. Әлі күнге дейін мына Нұрбол деген бала опер. Сосын қазір следователь жаңа темпода көзіне әшке киген. Ол қай жылы болған? Қай жерде? Ол 2012 жылы болған. 2012 жылы. Сен кетіп қалдың, 2 жыл бизнес айналысып жатсың, олар оны білмейді. Сол ұрып жатыр. Иә, себебі мен ақша тауып жатырмын ғой, газет алып жатырмын, бастан көндерме өзі мен бірдеңе үкіметтен ақша не істеп жатырмын деп ойлап жатыр да басшылар. Заказ беріп тұр ғой басшылар. Тип болған. Дұрыс. Иә. Олар енді мен де үй алып жатырмын, естіп жатыр, не алып жатырмын, оның бәрі жаңағы бизнестің арқасы. Дұрыс, Арман. Арман, бұл жерде мінекей бұл бізде басты тақырып емес, бұл жерде қысқа қысқа айтты да, сосын біз басқа тақырыпқа барайық, әйтпесе созылып кетеді. Иә, сіз айтып отырсыз, енді мен қалай келіп жатырмын. Иә. Жаңағыда дәлелдедім, соттастым, как раз банкта 1,5 миллион жаңа аламын ғой. Бір әйел атында ип 1,5 миллион аламын. Сол 1,5 миллионды бұлар газетке тұрған 1,5 миллионды жоқылдырып жібереді ғой. Ақша жоқ газетінде тұрған. Обыск жасайды газетінде. Иә, сосын мен сотқа жазамын, мында жазамын, мында жазамын. Сонымен бесполезно ғой. Ақшамды ешкім орнына қойған жоқ. Маған ешқандай іс қозғалған жоқ. Бір сағаттан кейін мені жіберді ана жерде. Көрді да, мен жұмыс істемеймін, мен неге ұстап алдыңдар? Иә. Сен рейстерің дұрыс па? Иә. Содан кейін жаңағы табыс көрдім. Грета біраз тонна 100 тоннадай ма капуста болды. Сол 100 тонна капуста бағасы 100 теңге болып кетті ғой 2 айдан кейін. Бұлар барып сол складқа барады ғой футбол. Складтың есігін ашып жіберіп үсіп жібереді ғой. Не істейді? Үсіп кетеді товарым. Есікті ашып қояды, қатырып тастайды. Иә. Иә, қатырып кетеді. Әдейі істей ма солай? Сонымен иә, сөйтіп істеп оны банкрот боламын мен. Мына қара, сосын мінекей жаңағы неге қайтайықшы эпизодқа. Сені үкіметтің қызметкері пара сұрады деп солай не видеоға түсіріп провокация істейді да, бірақ кейін түсінеді сен неде жасамайсың, үкіметтің жұмысында жоқсың, содан кейін мына істі жауып тастай ма не сол қалай сонда? Иә, сол іс болмайды. Дознание жүріп жатыр, на стадии дознания дейді, иә? Ештеңе болмайды уже олар сотта, иә, мен жұмыс істемейтінімді білді, мен вообще басқа нәрсемен істеп жүргенімді білді. Енді маған жаңағыдай басқа статья ілгісі келеді да енді. Бар жаңағы складқа барған ғой, складты барып есікті бұзып бірдеңе іздеген ғой, сол есікті ашып кеткен ішіп кетіпті. Сосын көршілер бәрі куә, сонымен соттасып андалады мындалады, иә ақшам жоқ, иә капустам жоқ. Сонымен мен бірінші банкротым ғой сол үкіметтің. Қай жылы болдың бірінші банкрот болдың? Ол 2012 жылы. Мінекей 2012. Ары қарай сосын қалай жалғасты? Ары қарай енді жүрмін сосын адамдар тағы да бір ситуация болып, бір кісі пияз еккен екен да, пиязды сата алмай тұр. Оказывается, бір пияздың жаңағы дәнін ақ пиязды сатып жіберген ғой. Сонымен ақ пияз екен, ақ пияз базарда өтпейді екен. Келеді базарға, келеді ана кісі мені таниды. Арман, осылай осылай сен көмегің керек болып тұр, не болды дейсің? Осылай осылай пияз әкелгенмін, сата алмай жатырмын дейді. Мен айтамын, онда жүріңіз, бір хранилище табайық, келсем бір кісімен, бүкіл келген несін төгіп тастаймыз пиязын. 20 теңгеге сата алмай тұрған пиязды бір 2 айдан кейін көтеріледі ғой бағасы. 2 айдан кейін 120 болады ғой жаңағы пияз. Біз 600 тонна пияз 60 миллион теңге сұраймыз ғой.
Сол сен жанағы сақтайсың. Иә, ол қойма қандай қойма болды. Мен бұл неге арман бұл жерде сөз болып жүрген дегенім, достар, мына біздің Шариковтер елді басқарып отқан Назарбаевтың 30 жыл бойы мынау басты мәселе, мінекей, бір жаздығыны жеміс-жидек арзан болады, күзде өседі дейді де, қоймалар салады. 30 жыл қатарынан. Иә, мысалы, биыл ма, иә, Тоқаев сөйледі ғой бір сөзінде. Үкіметтің отырысында былтыр алдыңғы жыл 60 мың қойма салынды деді. Былтыр 90 мың қоймалар салынды. Оның алдында Назарбаев қайшасын салып кетті. Бірақ мәселе қандай? Міне қазір бағалар тағы да өсіп жатыр. Иә, күздігіні түседі, ал не жиналғаннан кейін сосын қыстығыны көктемде өсіп кетеді. Міне қандай қоймада сен қалай ұстап тұрсың сен? Мысалы, сен үкімет қаражат беріп отқан жоқ, бірақ сенде не болып тұр ғой? Мүмкіншілік сондай қоймаларды ұстау. Енді мен сізге бір қызығы, мен енді ауыл шаруашылығында жүрмін ғой. Мына үлкен объемді істеп жатқандардың бәрі әкім, зам әкімдер. 100 гектардан жоғары 1000 гектарға дейін солар бәрін алып алған. Қазір даже мына картошка егу, морковь егу бәрін солар алып алған. Қарапайым халық ондай объемді істей алмайды. Бір семенаңыз бір гектарға 500 мың теңгеден жоғары қарапайым адам істей алмайды бұны. Және де бұлар кеше жол салды, да? Мектеп салды, тендер. Енді ауыл шаруашылығына кіріп кетіп жатыр ғой. Маман жоқ. Аурулар бар, грипповый болезнь деген бар. Бактериологический болезнь деген бар. Содержание влаг, картоп, мысалы, қарапайым нан, картопты алайық. Неге ол қымбаттап кетіп жатыр сізге сұраққа жауап? Өзі маман жоқ. Олар жерден жыртып алады, жерден алады. Сақтауға барған кезде эконом жасайды мысалға. Оны кептіру керек. Түсіңіз бе? Бұл ағасы бар ғой. Кептіру керек. Оның бәрі механический жұмыс, адамдар айлық төлеу керек. Человеческий фактор болып тұр да, кей салада. Әкеліп әкеліп түк тастап. Апрель дашса ол шығып кеткен. Дұрыс. Условия хранения. Екіншіден, көп деген мынау хранилищелер, а міне Астананың жанында да хранилищелер бар. Олардың бәрі экономдалған. Негізінде мысалға 1000 кубқа арналған оборудование болуды орнына ол жерде 200 куб қана тұр. Сіз келіп, диқансыз келіп сақтасаңыз, 3-4 айдан кейін шіртіп аласыз. Себебі ана холодильниктің мощностісі жетпейді. Ақша жалтырғанда өзі арзан нәрсе әкеліп қойған, түсіндіңіз бе? Дұрыс. Иә, сондықтан біз тауарды жаңағы ноугодтан кейін нарыққа шығаруымыз қиын болып кетіп жатыр. Мінекей, мен осы жерде қосып жіберейін, достар. Екі мәселені көрсетіп жатыр. Маман, мінекей бизнесмен, иә, осы мына салада жаңағы қасқырды жеген дей ма, иә. Қараңыздар, бірінші мәселе мынау нелер, қоймалар жыл сайын ашады 90 мың 100 мыңнан, иә, ол мынау ақшаны жымқыру нелері, әрекеттері, освоение средств дейді жаңағыдай, біз қойма саламыз дейді, иә, сөйтіп, иә, бұл тақырыпты мен бірінші рет көтергенім бар. 1350 завод салды, міне оған миллиардтап доллар шығын жасайды, оның құны мысалы былай, мысалы 100 миллиард доллар шығын жасаса бюджеттен, оның құны әрекетсе 7 миллиард. Қалған 93 миллиардты бұлар жымқырады. Е, қойма салады, оның ішінде құрал жабдық, мысалы 10 мың тоннаға десе, ол деген әрекесте 700 тоннаға. Мысалы, ол бір мәселе. Бұл компания ішіне. Ол мәселе бұндай бизнеспен үкімет айналысуға тиісті емес, ондай бизнеспен мына азаматтар, осындай азаматтар айналысу керек. Бизнесмендер. Екінші мәселе кадрлар, мамандар. Ол да мынадан шығады. Өзі бизнесмен өзі білет, ақырындап олай, мысалы арман неге қызық мұндай не бизнесті, өзі күйіп жаңағыдай суға не батып, отқа жанып күйіп, содан кейін ғана бизнесмен болады. А мына Шарипті олар отырады да, Тоқаев сықиып 3 миллиард мынаған аударыңдар, 2 миллиард мынаған аударыңдар, қойма ашыңдар дейді. Ол чиновниктердің ісі емес. Бизнес ол мынандай азаматтардың ісі, осындай бизнесмендердің ісі. Ал бизнесте 100 адам шығады, 5-еуі ғана қалады. 5-еуі ғана қалады, қалғандары 95%-ы батады. Ол дүниежүзілік тәжірибе. Конкуренция шыдамайды. Иә,
Бұл конкурентная среда дейді. А бұлар ойлайды, біз ақша бердік, кредит бердік, завод салдық. Мемлекет нарыққа кіріп отыр. Иә, иә, ол кірмеу керек, иә. Ол жаңағы менің бағдарламамда. Стабилизационный фонд дейді, оны кәсіпкерге берсіз, чиновникке береді, чиновник барып арзан тауарды алып кетеді, сосын шығарып алады оны. Дұрыс, дұрыс, иә. Мінекей. Ол ақша жоқ, уже миллиондаған ақша кетіп отыр далаға. Мақұл, енді ары қарай жалғастыра берейік. Мен сөзді бөліп жүрдім. Aha. Ары қарай енді көрдіңіз ғой, енді мына бизнес бойынша жүріп жатырмыз, бизнес дегенде хранение ғой. Сосын енді өзім мамам ғой, мен қызыл дипломға бітірдім, өзім қызықтым кішкентай кезімде. Жайдан жай бұл бизнеске келіп тұрған жоқпын, кішкентай кезімнен халықтың жағдайын көтерейін, ауыл шаруашылығын көтерейін деген мәселе болды да. Неге дейсің? Біз 92-93 жылы Светчок бір нанды 3-4 көрші болып жедік. Ойланды, мынау нан болмаса адам оказывается, адам аштан қалады екен ғой деп. Сонымен қызығушылық туындады да бұл агрономияға. Енді дальше жұмыс істеп, мен осындай деңгейге жеттім енді. Мемлекеттің қателігін біздер тиімді пайдаландық. А мемлекет неге онымен айналыспай жатыр? Себебі естеріңізде Назарбаевтың бүкіл туысқандары ауыл шаруашылық министрлігінде министр болды, есіңізде болса. Ахметжановтан бастап жаңағы Дәурен Абаев, басқалары да бар, иә. Байбек. Бәрі бұл жерге миллиондаған ақша бөлінеді, сөз жоқ қылды жүріп болды. Майшелпек деген сөз ғой. Енді сөйтіп жетіп енді көтерілдік. Көтерілген кезде фрукты екінші. Қаншама алманы біз шетелден әкеле бастадық. Міне, қашан сен жаңағы мынау неден агроттардан жаңағы алмаға көштің, қай уақытта ол болды жаңағы? Қайсы? Иә, 2010 жаңағы 2012-де мен жаңағы тағы екінші пиязбен ұттым ғой. 60 миллион пайда көрдім. Теңге. Пиязбен. Ол кезде 300 мың доллар. Иә. 300 мың доллар бір үш айда көрттірмін. Енді соны шығарам да неге кетіп қалам Молдавияға? Молдавияға барам да сол алмас не істеймін? Жинаймын. Күзде. Неге? Хранилище аренда қалам. Сосын қыз бойы қысқа дейін Новгородтан кейін Қазақстанға жібере беремін. Хранилище жөнінде айтқан жоқсың. Ол қайдан пайда болған хранилище? Сен қалай жаңағы? Енді хранилищеге дейін айтып отырмын ғой бизнесті. Түсініңіз ба, Молдавиядан бастап тұрмын ғой. Молдавиядағы алманы Қазақстанға жібере бастаймын деп. Сосын ойдан ол кезде доллар 180 теңге. Түсіндіңіз бе? Біз мына хранилищеге келетін 2015 жылы басталды. Себебі доллар қымбаттады. Енді Молдавиядан тасыған тауар қымбатқа шықты бізге. Біз енді местный рынок іздей бастадық. Біле біле оказывается Алматыда да алма бар екен. Енді екеуін есептеген кезде бізге выгодно Алматыдан тасу. Түсіндіңіз бе? Девальвацияның арқасында 2015 жылы болған. Енді барып 2015 жылы барамыз да Алматының бақтарын сатып аламыз да. Енді ой туындайды. Көріп жүрміз ғой, Молдавияны көріп жүрміз, Польшаны көріп жүрміз, қандай хранилищелері бар екен. Сосын мен сол хранилище шешу, егер өзімізде Алматыда алма болатын болса, оларды сақтау үшін хранилище ашайық деген ой келеді. Қай жылы? Бірінші 2016-ның басында. Сосын 2016-да 3 айдан кейін бастаймыз ғой. Хранилище салуды. Голландский компанияның договорын заключить етіп, 600 тоннаға мына Қосшы қаласында холодильник саламын алмаға. 600 тоннаға. Екінші договорым Алматыда 1100 тоннаға. Үшінші договор жаңағы істелмей қалған да, бірақ 1000 тоннаға дейін Ақтөбе облысында. Проект болған. Общий 2700 тоннаға алмаға не? Хранилищеге. Соны жұмыс істеп жатқан бәрін білет, сырттан таныстар арқылы мен шетелде жүрген кезде бір кісілер шығады ғой маған. Осылай болса сізбен кісі танысқысы келіп, неге Лондонға бара аласың ба деп. Мен как раз инвестиция іздеп жүргенмін да, өзім ақшам жетпей осы проектіге. Іздегенге табылған деген сияқты болып тұр ғой. Сосын барғаннан кейін Лондонда кездесеміз жаңағы жүгірмектермен. Берген Ысқалиев. Сол айтып осылай осылай давай мен де оборотқа ақша салайын, сен маған көмектес,
Қандай көмек? Осылай осылай Швейцариядан маған осындай суммалар пресқа және дерек істепеші маған. Мен барам, жаңағы банкермен сөйлесем, бүкіл оборотымды көрсетем. И банкер счет ашып береді сразу. Легализовать етеміз да счеттан жаңағы айтқан несін қызметін жасап жібереміз да. Енді оборотын ол 6 ай күту керек негізінде договор бойынша. Егер бизнесте шығатын болса ше, келісім бойынша ше. Міне, Арман, бір минут. Иә. Міне, жаңа мынау дауысы қосылып қалды. Мен алдында мен құлағым естімей қалды ма деп өзімді шығып отсам, мынау компьютерден екен. Жаңа дауысы шығып отыр, мінекі жақсы болды. Мінекі, мынау Бергеймен кездесу нақты датасы қашан болды? Сосын жаңағы мінекі ол сенен сұрады, мен түсіндім, ол айтты, Арман, саған не ұсыныс жасады? Саған партнер болам деді ма? Әлде мен ақшамды легализация жасап бер деді ма? Әлде ол мысалы сен маған ақшамды легализация жасап берсең, мен саған бизнеске құям деді ма? Осы анығырақ қашан болды? Иә, сосын оның жаңағы нелері қандай, пункттары қандай, бұл келісімдердің соның кішкене анығырақ айтып берсін. Бұл маңызды. Келісімдер бойынша январьдың қай январьдың? 2016 жылдың 20-сы. Лондонда келісеміз. Мен айтамын, иә, сіздің айтқан требованияңыз осылай осылай орындау проблема жоқ. Мен айтамын, менде артық сумма бар, мен саған сала беремін дейді. Біз 80-де 20 қылып фирманы ашамыз. Қандай сумма легализация сұрайды деді ол? Қандай ақшаны шығармақшы болды? Қазақстаннан ба, қай жақтан шығарамын деді ақшаны? Қазақстаннан шығарады. Қандай сумма деді? Басқа қай жерден? Қандай сумма? 9 миллион доллар. 9 миллион доллар деді, аха. Соның қаншасын құям деді саған? Қанша сұрағанда, мен ол 1 миллион доллар қойып беріп қой, мен 200 мың доллар қойып беріп. Миллион 200 оптимум ұстанған капитал. Иә, сосын мінекей осы жерден айта береді, нақты мынау араларындағы келісім қалай жүзеге асырылды. Менің бүкіл шығарып келді. Заңдастыру, легализация бәрін істедім. Налогойдан өттім. Айтқан жаңағы кісілермен меморандумға отырдым, что якобы мен оларға ақша құйып жатырмын, чтобы жаңағы виза ашу үшін Лондоннан. Барлық енді документтерді админ отчет требовалось, мен бәрін істеп бердім да. Енді дальше өзім бизнесіме кеттім. Мінекей бір минут. Иә, мынау мен түсінгенім болды, бұл жаңағы әрекеттерін Қазақстанда кезекті легализация не жүрді, акциясы дұрыс қой? Иә. Міне, осы жерде анығырақ қалай және кім арқылы легализацияны істеді осы жерде айтып жүрсең енді қандай суммалар өтті? Енді общий сумма 9 миллион ғой, бәрі өзімнен өтті. 9 миллионды өткіздіңдер ме кәдімгідей сол легализациядан? Иә, иә. Қалай өтті айта берсін? Не, по частям үш рет. По частям? Білет үш рет. 3 миллион 200 мың, білет 3 миллион. Бір ғана сумма ғой сол 3 миллион. 3 рет өткіздік та 9 миллион. Түсінікті. Пакистан мысалы. Жылдың басында 3 миллионды өткізіп алдық. Одан кейін ортасында 3 мың сол 3 миллионды тағы. Міне. Сонда 9 миллион болды. Мінекей. Сумма бірақ біреу. Мына қара. 3 миллион шығарды, оны олар жаңағы кіргізді банкқа, оны қайтадан шығарып алдыңдар, басқа адамнан қайтадан кіргіздіңдер, қайтадан шығардыңдар, сөйтіп 9 миллионды счеттардан айдап легализация жасадыңдар ғой. Қағаз алды ма легализация 9 миллионға? Иә, легализация бүкіл декларация бар, налоговый комитеттен, пожалуйста. Кімнің атына легализация жасадыңдар? Менің атыма. Сосын, ол ақша қалай Бергейдің атына қалай сонда түсті қолына? Иә, інімнің атына сосын, иә, інімнің атына бар сосын, 3 миллион 200 мың. Туған інімнің атынан сосын, жаңа фирмамен уже түсу керек қой, менің бәрі счетымда тұр. Енді мен счетты аударатын кезде хайвай басталады ғой, короче. Ол білмейді да жаңағы счетымда тұрған. Ана өткенде келген миллионына звондап сұрайды ғой, менің миллионымды қайтар, бүйт деп. Мен айтамын, мен оборотқа кетіп қалдым ғой деп. Өзі бәрі қағаздар бәрі бар ғой, оборот кетіп қалды. Мен саған келістім 6 айдан кейін. Егер шығаратын болсаң, сен 6 ай күт. Қазір ана холодильниктегі 60 тоннаның бәрін сатуымыз керек, алманың бәрін. Сосын оны долларға ауыстырып, саған счетыңа қоя саламыз. Сен аяғасаң істеп тұрсың ғой, сенің методың дұрыс емес қой. Мына қара, бір минут. Сен өзің
Міне, менің бизнесімді тартып алайын деп тұрсың адамдар арқылы. Бір секунд, мінекей, араларында жанжал пайда болатын себебі, ол жаңағы легализация өткеннен кейін, соңғы 9 миллион легализация болғаннан кейін, ол айтады, бүкіл ақшаны аудар дейді. Сен айтасың, 1 миллион келістік қой, біз іске саламыз деп, сен мен аудармаймын деп, содан кейін жанжал пайда болды ғой, дұрыс па? Иә, иә. Сосын ол арыз жазады ма? Содан кейін олар арыз жазады, ауылдан адамдар алып келеді жаңағы. Қай уақытта арыз түсті саған сенің атына? 24 январда арыз жазған, 20-сына менің Fortune банктағы шотымды арестовать деп тұрған следователь. Незаконно. Арыз жазбай тұрып. Бір секунд, Арман, сонда мынау басталып жатыр, қаңтардың басында, сонда 24 қаңтарға дейін мына бүкіл әрекет солай шұғыл болып кетті ма? Ақшаны кіргізіп, шығарып, сосын жандалып пайда болып, сонда бір 2-3 ішінде болды ма бәрі? Мен түсінбей жатырмын. Солай тұрған ғой, 2017 жылдың жаңағы несінде барады, сіздер созылады ғой нетті, дұрыс қой, 2017 жылы. Январдың 20-сына, оказывается, следователь постановление жіберді, без печати. Форте банкқа мен бүкіл шоттарын арестовать етуге. Арызды берді оның туыстары саған, иә, берген өзі берген жоқ қой. Өзі берген жоқ, иә. Мынау туыстары не деп берді? Арыздарын не деп берді туыстары? Осылай-осылай қарыз алған қарызды төлемей жүр деп. Бір жетінің ішінде кеше телефонды көтермей жатыр деп. Араларында бір қағаз бір нәрсе бар ма еді? Мысалы легализация... Барлығы бар, меморандум бар, договор, не, займа бәрі бар ғой. Мына қара, мынау легализация мінекей... Сен жаңағы қайталайық тағы да мінекей. Сенің атынан қанша сома өтті легализациялар? 9 миллион доллар дейді. Иә, жоқ, сенің үнінің атынан өтті бөлек мінекей. 3 миллион. 3 миллион 240 мың. Иә, үнінің атынан. 12 миллион үнінің атынан. А басқа жаңағы қалғаны сонда 6 миллиондай жобасы сенің атынан өтті ғой. Иә, иә. А жаңағы туыстар ақшаны кіргізгендер, олар саған қарызға берген болды ма? Мен түсінбедім. Бұл жерде қалай цепочка байланыс болды? Енді туыстары кіреді да, якобы біздер ауылдан бір адамды алып келеді. Типа осы мен ауылда дымы жоқ, өзі кеше ғана сыбағадан, сыбаға деген бағдарламамен 3 миллион теңгені жиынтық алады деп төле алмайды. Сол келеді да, 3 миллион долларды мен Арманға бергенмін, ақшаңды қайтарсын дейді ауылдан келіп адамды. Олар саған қарызға бір қолдарында қолхат бірнәрсе бар ма? Қолхат бір нәрсе бар ма? Олардың қолдарында Арман... Ештеңе жоқ, ештеңе жоқ, просто на словах. Ал олар қалай не мысалы көрінді ресми түрде? Ол ақшаны қолдарына мысалы біреу банктан... Ештеңе ресми түрде, ештеңелер жоқ, ресми түрде ештеңе жоқ. Просто на словах. Исмуде келеді, Тобағалиұлы сені салады, короче. Міне, қараңыздар. Оны мен түсінгенім, Бергер Искалиевтің туыстары келеді, саған ақшаны алып келеді қапшықпен. Міне, миллион доллар сен өзің атына легализация жасай. Сен барасында банкқа саласың, квитанцияны көрсетесің, міне кетті легализация. Сосын тағы да, сосын сон ақшаны шығарып алып, сен соларға қайтып бересің, олар қайтадан әлде жоқ, сен өзің айналдырасың, иә, қайтадан басқа банктан басқа тағы легализация істейсің ба? Осы жерде анығырақ айтып берсең қалай болған? Қайтарып беремін ғой енді бәрін. Мына қара, сен бір рет олардан 3 миллион алдың доллар, легализацияға кіргіздің, есеп шотына салдың, сосын қайтып алып шықтың да, сосын сен інің атынан кіргіздің, дұрыс қой, сосын өзінің атынан, сөйтіп үш рет қалай мінетінің, сосын сол баяғы 3 миллион доллар, сен соларға қаншасын бердің, қаншасы қалды? Так, олар былай болады, последний 3 миллион түседі ғой, легализация кезінде. Сөзсіз ба? Иә, иә, соңғы уақытта. 60 миллион, иә. Сол кезде аналар звондайды, білмейді. Маған звондайды да, наезд береді жаңағы. Миллион долларға грузить етіп келді. Еще 80% долияда тұр бұлар. Сен... Мен айтамын, есімде... Сен акциялар бұларға жазып қойдың ғой, иә? Иә. Осы доля основного капитал дейді. Сен жазып қойдың, иә. Олар ақшаны кіргізді ма жаңағы ресми түрде? Ақшаны ресми түрде кіргізді ма жаңағы сенің фирманың есебіне? Кіргізген жоқ па? Олардан ресми түрде кірген жоқ. Олар товар ретінде, мен оларға шығарып бердім товар ретінде. Түсіндіңіздер ме? Шетелде товар келді, өздері алды өздерінің фирмасына. Оборотты көрсетті да, дальше өздері кетіп жатыр ғой. Енді мен істейтінді істедім. Мен айтамын, енді менің уақытым жоқ, мен сені үйретіп берейін қалай істеу керек екенін.
Мен сендер айналдыра бердим өзүнүн фирмасына. Мен жерде мен булай суроокту булай койгум келет. Бергерис Калиев мына легализация жанагы расмдерин өткөзгөндөн кийин анын пайдасын калай көрүп турат ал? Происхождение денег шетелде мисалы Лондонга барган кезде алар спокойно мына легализация жасадык деп Лондон аны жанагы кылмыштык неси жок деп кабылдап турат. Легализация мисалы мен түшүнгөнүм Арман Сандыбековке жасалды го, саган жасалды го. Бергенин кандай катышты? Я, өзүм бил. Я, энди караганыз анын Пакистандын адамы бар го. Ага. Суга биз ол айтат гражданство алуу керек дейт. Ага. Гражданство алуу үчүн инвестиционный виза жасау керек Лондонго. 3 миллион долларды счетка коюу керек Лондонго. Сол үчүн легализация керек, түшүндүңүз бе? Ага. Анын адамы. Жанагы я, энди мен меморандум жасайм. 3 миллион долларды, который менин счетумдагы сизге мен инвалидный берип атырмын деп. Ага. Мынеки. Сиз Лондонго көрсөтүш. Лондон сизден сурайды го, ашаны кайдан алдыңыз? Я, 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 дурс оларда. Сиз айтасыз, мен Сандыбаев Арманнан алдым. Ага. Дизде көрсөтөсүз. Аны жасады ма? Бул схеманы, кыйын схеманы жүзөгө асырды ма? Ол жанагы сен жанагы адамды бердин ба? Ол адам ал жакка киргизди ма? Бергеге Бәрін істеді ғой, бәрін істегеннен кейін бұл как бы мен уже керек болмай қалдым да. Ол кім ал адам жанағы сен ауанған ақшаны берген ресми? Аты кім ол? Ол иә, ол жанағы не, Серикова Динара деген сол ненің адамдары сол. Аха. Ол Серикова қалай дедің аты? Динара. Динара. Ол Бергеге кім болады? Мына туысшағынан. Сол бұрыннан бірге жұмыс істеп жүрген адам ғой сол. Туысы емес, әріптесі ма? Иә. Досы. Иә. Осы кісі ма саған арыз беретін, жаңағы сені соттататын? Серикова. Осы кісі иә, арыз беретін. Бірақ одан ешқандай ақша келмейді, басқа кісілерден келеді ақша. Бұл кісі қазір сонымен жаңа адвокат ана Бергеннің адвокаты қыстырып жатыр бұл жерге айтайын деген жаңағы Құспан Абзал. Мінекей иә, мінекей Абзал Құспан Батыр қашан қосылды, қандай стадияда? Иә, бұл жерде айтып берсең тағы да, иә, бұл жерде анығырақ бізге. Мінекей иә, 24-ші күні звондайды жаңағы. 24-ші не қай ай? Оның алдында Абзал Құспан үйге келеді, мен танымаймын. Қай уақытта келді Абзал Құспан? Қайда, қашан пайда болды? Сол Новый годтан кейін. Қай жыл? 2017 жылы. Ага, 2017 жылы қаңтарда пайда болады. Иә. Үйге келеді сонымен. Фирманы алдар, анана беттеп мені несейді ғой. Ага. Сені қысым қылады. Айтады ғой. Иә, қысым қылады. Сонымен оны танымаймын ғой, сосын мен ағай айтамын, мен Димас, сен кімсің? Ол саған қалай сыпайы сөйледі ма, былай наезд жасады ма, қалай әңгімесі қалай болды? Сыпайы сөйледі, наезд жасаған жоқ. Просто айтты да осылай осылай. Мен айтамын, мен қазір барамын ғой, мен енді өзім барып сөйлесемін десем, жоқ, ол сенімен сөйлеспейді дейді ғой. Мен сөйлеспесе сөйлеспей ақ қойсын, мен есемін мен жанынан барғанмын, сөйлестім. Сосын 24-нен маған телефон звондайды следователь. Осылай осылай мен свидетельмін дейді, барсам Құспан екеуі отыр. Сізге арыз жаздық дейді. Не деп арыз жаздық? Мен ешкімнен ешқандай ақша алған жоқпын. Мен міне Серикова емес, Сарина Айгүл деген келіншектен алып тұр ақша, содан түсіп тұр. Мен Динарадан ешқандай қағаз, банктердің бәрі қағазын бәрі анықталып тұр. Бір кезде Серикова Сарина айтады, жоқ, ол ақша менікі емес, жаңағы Серикова Динаранікі дейді. Сосын Серикова Динараның әкесі шығады да, мен ол 3 миллионды қызыма бергенмін, Лондоннан не алу үшін дейді жаңағы. Ертек айтады. Бұл ертекті олар тергеушіге айтады, тергеуші соны қабылдайды да сені қысым қылады. Дұрыс па? Мені қамаппайды, иә. Ертекті ана өзі ашып отқан адам ауылда. Төлей алмай кредиттерін. 300 мың жаңа кредиті бар неден? Теңге. 300 мың теңге дейді. Төлей алмайды да, бірақ 300 мың теңге ғой. Иә. 300 мың теңге. Иә. Барады қызына, ол барады екен де 3 миллион долларға жаңағы виза алып береді екен. Мынау Серикова Динараның әкесі ауылда анау малға кредит алады 300 мың теңге, оны басталмай тұрып мына жерде келеді да, мен қызыма 3 миллион доллар қарызға бердім дейді, иә, көмектестім дейді, иә. Міне схемалары. Сен бұл былықтарын көрсеттің. Сен бұл сол ақшаны мынау бермей тұр дейді ғой сандай. Бермейтінде мен қалтамда тұрған жоқ, бәрі счетта тұр ғой. Юридический лицомыз ғой бәріміз. Дұрыс, дұрыс.
Мінекі бұл қантарда бұл басталады дау, сені қысымғалар қамап тастайды ғой, ап деп. Қашан қабайды? Қамап тастайды. Қашан? Сосын, так, бірінші мартта қамайды. Аға, бірінші, мінекі, адвокат жалдамадым ба, прокуратура ана жаққа дабыл қақтым ба, жоқ па? Жоқ, бәрін жалдап тұрмын ғой, бүкіл қағазды қателік сотта көрсету керек екен да қағаздар бәрін. Анау бәрін оқ-оқылады да уже показаниялар мені кетеді жаңағы свидетельдер. Біліп алады ғой мені. Иә. Сосын мені 180 баллмен соттап тұр, 180 баллмен олар соттай алмайды, себебі мен учредительмін, өзім директормын. Мен несиесімді өзім білемін. Шотымдағы ақшаны. Олар соны растратады. Мені қамайды ғой 189 деп. Сосын? Сосын сотқа дейінде берейін. Сразу соттап, суда исполнитель бүкіл ақшаның бәрін соттың шешімімен снимать етіп аламын. Соттай қай уақытта сот шешімі қашан шығады? 13 майда шықты. 2017 жылы. Мінекі, наурыз, иә? Сәуір, мамыр. Екі айдың ішінде үлгіре ме сонда? Ой, екі айдың ішінде маған сотта жіберді. Қараңыздар, бұл деген не? Бұл нонсенс. Қараңыздар, достар. Екі ай, 15 күн ғой мен сүніп тұрған, мінекі, иә? Мінекі, сәуір, мамыр, иә? Екі ай, 15 күн ішінде істі қарайды да? Бір айда соттайды, бір айда сотқа кетеді материал. Бірінші, неде, апрелде. Бір айден кейін, арыз сен қамағаннан кейін жаңағы, бірақ істі қашан қозғады бұлар? Істі 24 январда қозғады. 24 қаңтарда қозғады. Иә, бір айдан кейін қамады. Бірінші наурызда қамайды, иә, содан кейін жаңағы соттайды, иә. Дұрыс, сосын соттың шешімі қандай болды, не деп шешім шығарды сот? Сот шешім шығарады, Сандыбай Арман дейді, жауапкершіліктен қашу үшін Берген Рысқалиевтің ақшасы деп атыр дейді, шотқа келген. Бір секунд, қалай? Бергейді қалай сотта, Бергейдің аты сотта шықты ма? Әлде... Шықты ма, айтам ма, бұлар не ол, бұлар деген ауылда келген өзі адамдар ғой. Пасылмай свидетельдер ғой, аффилированный адамдар. Иә. Негізінде ақша осылай бергенмен істелінген десем, судья айтады, сіз жауапкершіліктен қашу үшін Рысқалиев берген деп айтып жатырсыз, өтірік айтып жатырсыз. Енді 5 жылдан кейін неге қызықтайтыңыз? Кеше қаңтар оқиғасы болғаннан кейін, помнишь, 20 жылы Берген үйтті қорқытты жаңағы, Назарбаевты үйтті бүйтті, тоқалын зорлады деп шықты ғой жаңағы, Баки деген. Иә, Баки деген шықты ғой жаңағы, айтты 2020-да. Сол кезде оның 2006 жылға дейінгі дүниесін қайтарып берді, жаңағы пустышка фирмаларын. Өзі әкім болған кезде жаңағы, через пустышка фирмаларымен ақшаны істейді ғой, айналдырады ғой. Енді сол пустышка фирмалары 22 жылы қаңтар оқиғасынан кейін мына свидетельдер бар ғой маған жаңағы Сарина, Серикова. Иә. Енді солар учредитель болып тұр. Рысқалиевпен бірге. Команда ғой. Иә. Бригада. Солар прокуратура мен жаңағы генеральный прокуратура мен финансовый полиция қазір. Иә, көзін жұмып отыр ғой бәрі. Қанша жазасың? Мінекі сотқа тағы да оралайық. Сотта мінекі сені айыптағат мынау кімнің Серикова Динараның әкесінің ақшасын жымқырды дей ма? Айтады жаңағы Серикова-дан жымқырды дейді, әке деген ақшаны дейді. Қандай суманы болды? Сен приговорды былай айтпашы, мен сізден сөзді тарта бермейін, сен нақты былай неше сотталдың? 3 миллион долларды дейді ғой, 3 миллион долларды. Серикова әкесі берген ақшаны свайп қайтармаған дейді ғой. Қайтармаған дейді? Иә. Содан маған 6 жыл срок, иск 1 миллиард жаңа 3 миллионды көбейтсем 1 миллиард 6 миллион деп жазып береді. 1 миллиард қанша иск? Иск 1 миллиард? 1 миллиард 6 миллион теңге. Сосын суда исполнитель оны алатын кезде доллар түсіп кетеді ғой 310-ға. Анау 340-пен есептелген 30 теңге 90 миллион теңге минус болады сонда. Сонда менен олар 90 миллион минус 1 миллион 116 миллион 9 миллион 116 миллион теңге алады ғой.
Мен 90 миллион қаржы салам. Міне, 1 секунд мінекей. Жаңағы 1 миллиард 6 миллион теңген ол доллармен қанша болды? Солған берген алдында басқа та, не 3 миллион доллар. 3 миллион доллар. Иә. Олар мінекей сені соттайды қанша жылға? 6 жылға. Мінекей. Бұл жаңағы сені қылмыс үшін деп кавычкада соттайды 6 жылға. Оның сыртында гражданский иск береді де сотта 1 миллиард сенен жаңағы алып кімге беріп отыр дейді. Серикова'ға. Ол ақша қайдан алады олар? Сен жаңағы фирманың есеп шотынан ала ма деп бұл жерде қай жерде? Менің бәрі шотымда тұр ғой, өзімнің жеке шотымда. Қандай сумма тұрды сенің шотыңда? Менің шотымда 2,5 миллион доллар тұр. Ол доллармен тұрды ма әлде немен тұрды ма? Теңгемен тұрды ма? Доллармен. Сосын олар соған арест жасайды да кімге шығарып береді динараға? Иә. Еще теңгелер тұр жаңағы біраз. Қалай? Теңге. Жалпы қанша сумма сенің есеп счеттарынан алды, сосын сенің мүлігіне қандай бұлар претензия берді? Бөлек. Енді 900 миллион теңге алып тұр ғой, жаңа егер жаңа долларымен түспесе, олар 1 миллиард алып алады деді да. Курс түсіп кетті ғой 310-ға доллар. 340 пен минус теңгемен салған кезде олар 30 теңге, 30 теңге 3 миллионға көбейтсе 90 миллион минус болып қалды. Жетпей қалды. Сосын? Сосын мен сол иск қалды. Негізінде олар шотта тұрғаннан кейін маған миллиард иск сот вообще заңсыз жасап тұр. Мына қара. Шотта бәрі тұр ғой. Сен бүкіл жаңағы есеп счетте тұрған 2,5 миллион долларын 9 миллион теңге болды. Жаңағы курс құлап қалғаннан кейін, иә? Олар берді 3 миллионға, ал 500 миллион 500 жаңағы мың долларды олар қалай сенен алмақшы болды? Енді ол тағы да теңгелер бар ғой. Сосын доллар бар жаңағы фирманың, соны арестовать етіп тұр ғой. Жетті ма бұл жаңағы олардың нелерін? Одан асып кетті ғой, асып кетті. Сен соны арзанға өтірік сатты ғой бәрі бірігіп. 200 миллионның үйін барып неге 90 миллионға сатқан. Екі есесі. Помнишь, бір Алматыда болды ғой, бір кісінің коттеджіне келіп 5 адамды атып тастады ғой. Дужнов. Иә. Сол кезде бұлар келіп менің заңсыз жаңағы өзімнің имуществомды екі еседен де төмен бағаға сатып. Мына қара, сені саптап жібереді, ақшаны тартып алады. Басқа мүліктеріне, пәтеріне иск берді ме, жоқ па? Бір рет жаңағы сен жұбайыңмен сатып құтылады. Басқа да мүліктерін тартып алды ма сен одан ақшаның сыртында? Иә. Енді сенің есебің бойынша мынау алған ақшаның қайсысы бергейдікі болды? Сен олардың жаңағы мына схемамен алған қанша сенікі болды? 900 000 менікі, 1 200 000 бергейдікі. Түсінбедім. 900 000 доллар менікі, 1 200 000 бергейдікі. 900 000. Иә. 2 100 000. Мына ақшадан бергейдікі. Мына 2 100 000 бергейдікі. Ал 900 000 сенікі. Сенің ақшаң үшін сені соттайды да, сенен тартып алады да, жаңағы кімдеге бергейге береді. Толық жапты ма бүгінгі күні сен жаңағы не саған берген ескі толық олар қанағаттандырды ма, алды ма? Алғанда соттасып жатыр, енді мен қайтадан беріп жатырмын ғой. Берешексің бәлі тағы да оларға. 100 миллиондай. 100 миллион қалды дейді, тағы да соттасып жатыр, иә? Иә. Бұл жөнінде сенмен жаңағы кім Абзал Құсман болды ма? Аузын жап, әйтпесе мынаны соттата береміз ары қарай. Болмаса мынаны кешіреміз деген сондай әңгіме болды ма? Келді, енді соңында келді. Міне шығуына шай қалған кезде олар давай мировой жасайық. Қашан, кім келді? Өздері жіберді через адвокаттарды. Құспан өзі келген жоқ. Сен колонияда отырғанда саған біреу келді. Кім келді? Қашан келді? Қандай әңгіме болды? Короче, былай болып тұр ғой. Қой осымен тоқта деп келді. Енді сәлем айтып жібереді ғой, өзі келмесе де. Білесің ғой. Адвокат арқылы болсын, туысқандар арқылы болсын деген сияқты. Бесполезно, біз бәрін құртамыз, жоямыз дейді ғой. Түсінікті. Мынау адам болмаймыз, өлтіреміз, түсірмейді дейді ғой. 2,5 миллион доллар жаңағы, сосын жаңағы басқа ақшаларды кім Сайрикова Динардың қолына түсті ғой, иә? Ол ақшаны шығарды ма? Сосын Сайрикова одан кейін ол не істегеннен кейін
шығарып алды ғой енді. А ол қайда өзі консерикова Динара? Қазір Лондонға кетіп қалды олар. Ол Лондонға кетіп қалды. Мына былықтар жөнінде, мынау жаңағы легализация әрекеттері заңсыз, бұл қылмыстық әрекеттер деп жаңағы бір жерге шағымдандың ба, арыз жаздың ба? Иә, шағымдандық, президентке де шағымдандық бәрі. Мінекі енді мынау мінекі құқық қорғау жүйе жөнінде енді өзінің ойын пікірін айтып жүр мінекі осы жерде сен жаңағы бұны мынау кімге келістің? Сен былай қарасаң сен де қылмыс жасадың. Сен мынау легализация денег добытых преступным путем. 217 мен айтып тұрмын ғой, 217 статьямен мен сол таңда. Иә. Легализация денег добытых преступным путем. Аха. Мен бірақ ешкімді алдаған жоқпын. Міне ақша бәрі шотында тұр. Иә, мен мойындаймын, мен куәгер боламын, мен әшкерлейін деді сен бәрін. Олар айтады... Мен жігіт болсаң, құспан сен жігіт болсаң да, давай, кен, как она была, давай, істейік соны. Мен міне қылмысын мойын алып тұрмын, 218. Сендерді мойындарыңа алыңдар деймді. Мен қателігім просто сендерге, сен палық, мен сендер ондай мұраз бандит екендерді білгенім жоқ. Мен түрмеге түскеннен кейін білдім, мұраз деген сөз не екен. Сендер мұраздан да өтіп кеткенсіңдер. Дұрыс, иә. Иә, айтып жүр, бұл жерде қалай міне аяқталды бұл жердегі күресін, ісін. Күресін міне өзім отырып толығынан шықтым. Алсын сұрағында отырып шықтым. Арыз бердің ғой, прокуратура, сотқа. Олардың бәрі бір-біріне лақтырады. Бір ғана кім қожамжарып айтты, Павлов ответственный обстоятельно сіздің делыңыз қайтадан қаралады деді. Ахметжанов келді, Ахметжанов оны не істеймін қолдамады. Замгейін прокурор Ахметжан оны қолдамады. А қожамжар біраз не істеген маған көмектесті. Деланы қозғатып тиіп болды. Бірақ мына қожамжар кеткеннен кейін басқа нелер жауып тастады. Деланы жауып тастады. Лоббирование болды. Себебі 2020 жылы білесің ғой анаға қайтарып берді. Бұл Масейіп ана әкежан қажы келген арқылы Масейіпке дос болып алды да Масейіп бәрін шешіп берді ғой вопростарды. Дұрыс. Иә, мақұл, енді жеткізген сияқтымыз. Ақпаратты достар, бұл жерде неге назар аударуға болады? Мінекей Арман кезінде Арманға өзі берген шығыпты, осынау жасапты. Мынау ақшаларым бар, Қазақстаннан маған көмектес, легализация жасатып бер. Ол жақта сондай ақша жүріп жатыр. Мен саған көмек жасаймын, инвестиция жасаймын деді. Аяғы не болғаны? Мінекей былығып, сотталып кетті. Ол жерде Арман қысылғаннан кейін айтты, мына жерде қылмыс легализация қандай болған жоқ, бұл афера. Мен мойындаймын, өзімнің жадағы үлесім қостым, бірақ мен бұлы ашкерлейм, мінекей арзым деп, оны ешкім қыстырған жоқ, ешкімге керегі жоқ. Қараңыз, анау шетелде отырып алып, ақшасы бар адам қалай біздің құқық қорғау жүйесімен ойнап тұрады. Оның ішіндегі мынау Абзал Құспан сияқты красный не дейді жаңағы адвокат, бұл ұлттық қауіпсіздік комитет билікпен ауызжаласып, ол да өзінің нелерін байланыстарын пайдаланып, сөйтіп бізде әділдік, әділеттік жоқ болған емес. Және де мына жүйе тұрғанша болмайды. Ал мен бұл жерде тағы да бөлек назар аударғым келетін, мысалы жаңағы айтып отырмын ғой, Арман бизнесі мінекей бұл өзінің жаңағы бір несін тапты, саланы, иә. Ниша дейді, иә, мынау золотая жылы дейді, мына алтын жылы бір тапты да, соны жаңағы бірінші кірді 2010 жылы күйді аузы. Күйді мына жүйенің кесірінен. Ол жаңағы барып анау кім сияқты емес, кім Ахметбек Нұрсила барды да Медайталада түйе баған дейді де, мұрны иісі де бармайды, су жоқ, анау жоқ, барады да жеп, мен қазір бүйтемін дейді де, қопарады да банкрот болады. Бұл жерде басқаша. Мына кім білімін қандай айтпақшы, сен ЦСХИ бітірдің ғой, қандай маман? Агрономия, қызыл диплом. Мінекі, агрономияның өзінің өзі бұл жаңағы несі бар жаңағы. Қызығы. Фундаменті бар. Иә, бұл деген жай авантюрист сияқты барған жоқ. Жаңағы агородтарға барып, ол біледі жаңағы капуста қалай өседі, қалай нетеді, сақталынады, қалай бұзылады, қандай гербицид, қандай пестицид пайдалану керек сақтау үшін. Бұның бәрін біліп тұрып, мына салаға жайдан емес, нартөйке деп салған жоқ. Бұл өзінің базасы бар, фундаменті бар. Сол жерде пайдасын көрді. Күйді мына жүйенің кесірінен, мына нелер, полициялар провокация жасатып, бұны банкрот қылды. Бірақ ол қайтадан шықты мына салаға, сөйтіп ол жерде мінекей бизнесмен сияқты өсті. Иә, мысал келтіріп жатырмын ғой, мынау біздің Шариковтар жыл сайын 30 жыл қатарынан қоймалар салады, бірақ жоқ, міне жоқ бағалар, бағалар өсіп тұрады.
Мен кішкентай ғана сізге үш қысқа-қысқа бейне көрсетем. Мына Италияда 2018 жылдан бастап тұрып отырмын. Мынау бағалар сол уақыттан бастап бір қылт етпей тұрады. Міне базарда бүгін бағасы. Мынау қияр. Міне алма. Картоп 90. Қияр 1.80. Огурцы евро 80, яблоко 1 евро. Итальянский базар. Міне, бұл жақында болған, мінекей, ақпан аяғында. Міне, тағы да. 24-ші ақпан, мінекей, бағалары, Италияда. Помидор, қияр, енді қияр қымбаттау, помидор жыл сайын 1 доллардан алам, 1 евродан. Мінекей, пататы деген жаңағы ол картоп 1 евро тұр, ол деген 65-75 центтен мен аламын. Мейлін жаз бол, көктем, қыс болсын, күз болсын, я. Мінекей, карота деген марков 1 евро, пияз 1 евро. Бәрлігі мен жерде жобасы сол 1 евроның маңайында, я. Ал мен жаңағы арманды айтып атқаным, мінекей, осындай азаматтар арман сияқты бизнесмен болу керек. Кезінде енді Қазақстанда нарықта біздің тәжірибе жоқ. Ано Ресейге қарасақ, кезінде Ресей не Елисеевский деген дүкен болған. Елисеевский дүкенде олар осындай қыс болсын, жаз болсын, көктем болсын, күз болсын бағалар ұстап тұрады қоймаларда. Анау 19-шы ғасырда. Міне арман солай ұсталды. Ал біздің басшылар жыл сайын миллиард доллар шығын жасайды да, бірақ бағаны ұстай алмайды. Міне, осыған назар аударыңыздар, достар. Біз деген бизнесті дамытқымыз келсек, біз адамдарға мүмкіншілік беру керек осындай арман сияқты. Арман енді өзінің қош жүретін сөзін болса, осы тақырып бойынша. Ешқандай проблема жоқ, ол азық түлік қауіпсіздігі, ол мен ойлаймын мына приоритетті сету керек бизнес национальный безопасностьқа. Өзі қайбай регулировать ету керек. Көптеген фактор. Бұл транспортный контроль оңбағанда. Налоговый комитет. Бүкіл госструктура бәрі осыған жауап болған. Жол жоқ. Боран, тұрпалат, 40 градус аяз. Зимний солярка жоқ. Оның бәрі бүкіл фактор. Осы азық-түліктің қымбаттауына әсер етеді. Егер өзіміз жаңағыдай сақтау камераларымыз болатын болса, борандан не істейміз, айдаладан тасып. Есіктің ашынан ашамызды борандан шығара саламыз. Ешқандай медицинасы өзі салау керек. Сен баяғыда сақтауымыз кезінде жол салады, асфальт салады, мектеп салады, энергетикамен қамтамасыз етеді. Базалар салады, үкімет. Адамдар сонда қоныстандырады да, содан кейін барып хозяйственный субъекті совхоз, колхоздарды с нуля бастамайды, солай вложение жасайды. А бұлар бәрін ойлап тұрып жаңа бизнес деп. Ол ғылым керек. Оқыту керек жаңа балаларды. А ғылымсыз бәрі платный. Кім оқиды бар? Бәрі юрист, экономист жаңағы. Прокуратураға жұмыс істегісі келеді, медициналық келеді, типологиялық келеді, немесе гаишник болғысы келеді, немесе транспортный контрольді жүргізгісі келеді, халяның ақша алғысы келеді. Дұрыс. Үлкен структурада енді ешқандай проблема жоқ. Мына бидайды қымбаттағаны бәрі істесін. Міне, не керек, достар? Міне, мынау бағалар халыққа мінекей қолда несін қалтасына ұрмас үшін не керек? Мына арман сияқты мың адам бизнесмен жұмыс жасау керек еркін. Осыларға үкіметтің биліктің жұмысы бұларға жағдай жасау керек. Заң жағынан бизнеспен бизнесмендер айналысу керек жаңа арман сияқты. Ал үкімет мемлекет араласпау керек. Ол араласу керек басқа жағынан жаңағы шетелдің бизнесмендерін кіргізбеу керек. Мысалы жол салу керек. Сондай ал бизнеспен айналысуға тиісті емес. Билік, мінекей. Бизнеспен СПК ештеңе жоқ. СПК басқалар олар ақшаны жымқырушының жаңағы бағытталған. Мың адам арман сияқты мың адам кірсе, онда бағалар мінекей жаңағы 501 евро деп тұрмын ғой, бәрі жобасы 500 теңге. Бізде қазір помидор 3000 теңге тұрады. Қияры сол 3-4 есе қымбат. Қалай
Қазақстанда қайсы жерде жұмыстың жаңағы жалақысы арзан, электр қуаты арзан, бәрі арзан, не себепті Италиядан қымбат болады? Ол түсініксіз. Жаңағы себептерден бұл экономика жаңа докторлардың оған жауап бере алмайды. Нобельский жара премияны экономика бойынша алған адамдар да бұл сұраққа жауап бере алмайды. Бұл жерде қиыншылық еш жоқ тағы да. Арман, неге? Осындай армандарға жағдай жасау керек, иә? Бағалар өзі қалпына келеді. Міне, айтып отырмын ғой, 5 жыл тұрып отырмын Италияда, бір 1 евро тұрма, 1 евро қылт етпейді. Бізде 18 жылы сол қияр помидор 1,5 мың теңге болған шығар, қазір 3200 теңге. Қараңыз. Италиядан неше есе қымбат? Мысалы, 3000 теңге болса, ол қанша? 6 евро ма? 6 есе қымбат болып тұр. 6 евро. Мінекей. Бұл жерде ешқандай керек жоқ, мынау Нұр Отан жаңағы. Иә. Сол енді достар, қай салаға келсең де, қай мәселеге тірелсең де, мінекей екі тақырыпты көтердік. Мінекей бірінші тақырып әділеттік. Әділеттік жоқ. Себебі жүйе осындай. Ано азық-түліктің бағасына келдік, не себепті? Қоймалар ашат, миллиардтап ашат, ақшаны бөлет, 1350 завод фабрика ашат, нәтиже жоқ. Нәтиже болмайды. Себебі мына жүйе, мынандай азаматтарды бұларға көмек жасаудың орнына түрмеге қамайды. Мінекей 6 жыл отырды, жанұям бар ғой, балаларың қанша бар, осы жерінде шықса айтып берсін, Арман. Иә, жанұям бар, 7 балам бар. Аха, неше ұл, неше қыз? 6 ұл, 1 қыз. Аха. Енді бұл Қазақстанды білесіз ғой, Италияға жіберейін мен сіздің арасыңызға. Міне қараңыз, 7 баланы асырап жатыр, 6 ұл 1 қызы, иә, бизнеспен асырап жатыр. Тендердің бір тиын алған емес, қоймаларды жасады, иә, бірақ ана бір бергенмен тағдыр байланыстырып, мінекей 6 жыл өмірін босқа кетті. 6 жыл. Бұндай тағы да айтамын, бұндай адамдарды клонировать ету керек, бұндай адамдарға жағдай жасатып, Қазақстан болашағы міне осындай азаматтар, Арман сияқты. Міне, біз осыны қашан түсінеміз, қашан осы саясатқа кірісіп, осындай адамдарға жағдай жасаймыз, сонда бізде бағалар да осындай болады, сонда бізде басқа өмір болады. Достар, тағы да қайталайын, бизнесмен айналысу керек. Ал ешқашанда үкімет, жаңа үкімет мүшелері бизнеспен айналыспау керек. Мынау депутаттар, үкімет мүшелері ақшаны былай жымқырып жатыр, жаңағы жалған не бизнес ашып. Оның сыртында Самұрық қазына бірнеше ондық па, жүз жаңағы нелер бар, жаңағы мекемелер. Соның ішінде совет директоров та отыр, анау премьер-министрден бастап соңғы депутатқа дейін. Бұл жүйені сындыру керек. Бұл жүйені сындыратын бірақ жол бар. Халық таңдау партияның қатарына кіріңдер. Маған ниеттес 20 мың адам керек. Отырып қана сол жерден анкетін толтырып соткаға кірсеңіз болады. 20 мың адам жиналғаннан кейін біз өзгеріс жасатамыз. Осымен аяқтасам болады. Арман, рахмет. Рахмет сізге. Жақсы, қош сау болыңыздар. Өзгеріс өз-өзімен болмайды, достар. Осыны түсінейік. Өзгеріс болу үшін, жақсы өмір болу үшін, біз ол үшін күресуіміз керек. Ал күрестің жолы бірінші саясат жолында жатыр. Сен жасай алмайсың бизнес. Сен қанша талантты бол, Арман сияқты. Біз мынау саясаттың саяси мәселелерді бірінші шешіп алмай, ең бірінші мәселе ол азаттық. Азаттық жасағаннан кейін ғана біз мынау бағдарламаны жүзеге асыра аламыз. Мен мысалы барып Қазақстанға бір партия ашып, мынау бағдарламаны жүзеге асыра алмаймын. Себебі орыс әлемі өзінің қолын салды біздің елге, ішкі сыртқы саясатты толық солардың несімен ықпалында. Мінекей. Міне, бірінші азаттық қиын болар, екінші осындай жаңа саясаткерлер біз сияқты билікке келіп, сонда қазақтың көсегесі көгереді. Жаса Қазақ, еркін Қазақ.